Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Ақмарал. Бүгін біз сіздермен осындай жұмсақ, үлпілдек шығатын бауырсақтың рецептімен бөліскім келіп тұр. Мен өзімде де бауырсақтарым қатты шығатын. Осы рецептпен жасап, менің бауырсағым өте керемет шықты. Ол үшін бізге жылы сүт қажет болады. Оған қант салып, дрожж салып, 10-15 минутқа бетін пищевой пленкамен жауып, дрожжымыз көтерілгенге дейін қойып қоямыз. Мен қазір төменге бізге бауырсаққа қажетті заттардың барлығын описание бөліміне қалдыратын боламын. Енді ұнымызды дайындаймыз. Ұнымызға жұмыртқамызды, шым тұз, сосын ерітілген сары май құямыз. Барлығын қосып, қазір жақсылап жұмсақ етіп қамырымызды илейміз. Міне бізде дрожжымыз да дайын болды. Дрожжымызды қосамыз, осылай әдемі болып көтеріледі. Міндетті түрде көтерілгенін күтуіміз қажет. Сол кезде біздің қамырымыз да, бауырсағымыз да жұмсақ болып шығады. Міне қамырымыз да дайын болып қалды. Кішкене қолымызға ас майын алып, барлық қамырды біріктіріп шығамыз. Дайын болған қамырымызды бетін жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа ашытуға қойып қоямыз. Міне бізде қамырымыз дайын, осылай жұмсақ қамыр болып шықты. Кішкене ұн сеуіп, қамырымызды жайып, бауырсақтарымызды пісіріп алатын боламын. Дайын болған бауырсақтарымызды осылай 10 минуттай күтеміз. Сосын одан да көтеріліп әдемі болады. Сол кезде қызып тұрған майымызға салып, бауырсақтарымызды пісіріп аламыз. Бауырсақтарымыз сол кезде әдемі болып көтерілетін болады. Орташа отта міне осылай пісіріп алдым. Бауырсақтарымыз өте дәмді шықты, балаларға ұнады. Енді өзім осы рецептпен жасайтын боламын. Сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді, жұмсақ бауырсақтар шығады.